Достарыммен бірге бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Алдыңғы серияда 20 теңге бір изумруд. Ол менде 24, 26. Мен байимын, мен байимын. Әлгі ағай екен. Ағай, міне мен 24 алып келдім. Маған бір изумруд беріңіз. Міне мынаны сатып аламын. Yes, менде 6 изумруд бар. Мынаны сатып аласың ба дейсің ба? Кәне, мынаны сатып алайықшы қанша? Жоқ, сатып алмаймын мен мынаны. Сатып алмаймын, әйтпесе изумруд. Өзім ақ нан жасап аламын. Екі ақ нан жасап аламын. Кетіп отырайық, достар. Анда екі ат. Қайсысына отырайын? Қызыл түстісіне ма, әлде жасыл сарысы ағыма ма? Мен отырып көремін. Қабылсын болды, оған менің атты. Болды. Маған егар керек бірінші. Егар, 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 егар. Егарды компоттың үйіне ұрлау керек. Бұл жақта компот тұрмайды. Бірақ егар жасап алуға болады. Бірақ егар жасайын десем, онда пирамида бар ма? Пирамидада не болу керек? Қоттың заттары. Со пирамидаға барсам, сонда мен ат та табам, алмаз да табам. Достар, маған пирамида керек. Достар, достар, маған пирамида керек. Ана жақта бір не бар, су. Пирамида сол жақта заттар болу керек. Бірақ пирамида бір жақта болмайды. Е, қой. Мен саған не істеймін? Қоян, қоян, қоян. Ә, қояндар қорықпайды ғой. Вау, менде қояндар заттар бар, кән қоянда. Екі зат бар қоянның қарын. Бүгін текке жақсы болды ғой. Қоян етін жеймін. Шошқа жемеймін. Мен мұсылманмын. Мұсылмандар шошқа жемейді. Ой, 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 ой. Аяғым, аяғым, аяғым тікен кіріп кетті. Ой, мамамаға барайын. Ай, аяғым, аяғым, мамам. Біздің ана мамам. Ана мамаға барып барады. Бізді тағы мен криперге жарады. Екіге толған. Менде екі қоян еті бар. Аяғым бірақ ауырады. Мама, пеш суық болған кезде, қыс болған кезде жаурай. Маған жаураған ұнамайды, мама. Мама, мен бүгін аяғым ауырып жатыр. Мама, тыныш. Ай, жарайды. Аяғым өзім емдей саламын. Ішке мында мына нелерін, алмаларын да алайын. Нан жеп алайын, сонда тамақ қарын емденілем. Ой, тоймай қалдым. Мына ет. Бірақ тамақ жесем болды. Сәл пішейінші, сәбіз. Қарным ашып кетті. Міне беріп. Түн болды. Таң атты. Бір ағай бар ғой. Пешкасы бар. Соған айтып келейін. Мына үй ма? Неме бұл дауыс? Қорқам. Желдің дауысы ғой деймін. Ағай, бұл үйде ағай жоқ, тіпті оған печкасы да жоқ. Мына үйді көрейік, осы ағайда болуы мүмкін. Печка. Анау менің мамам ана жақта жұмыс істейді. Менің мамам. Мамам заттар әкелуге көмектесем, ол маған изумруд беріпті. Міне мына ағай, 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 бері. Кеттім мен ағайға. Бір бәле сатады, күшті нәрселер. Ең күшті нәрселер сатады. Ағай, бір бәле сатып алуға келдім. Мынандай, вау, изумруд. Жоқ, менде алмаймын болады. Ағай, сіз бара беріңіз мен. Үйге кетіп бара жатырмын, үйіме кетіп бара жатырмын. Кетіп бара жатырмын, кетіп бара жатырмын. Бұл ағай неге сондай бар? Сонда ол ағай мен ол ағайдан